Оңтүстік Қазақстан облысында алғаш рет шетел азаматына трансплантологиялық операция жасалды. Израильде жұмыс істейтін Германия азаматы Шымкент қаласындағы жедел жәрдем ауруханасында бүйрегін ауыстырды. Оған Украина азаматы донор болған. Дәрігерлердің айтуынша, операция өте сәтті өткен. Екі науқастың да жағдайы күн санап жақсарып келеді. Енді 3-4 күнде екеуі де ауруханадан шығып елдеріне қайтады. Германиялық науқас қазақстандық медицинаның әлеуетіне көз жеткізіп барып, осында әдейі келген. Операцияны осында істетуінің тағы бір себебі – медициналық қызмет ақысы өте арзан. Мәселен, тап осындай трансплантологиялық операция үшін Еуропа елдерінде 60-70 мың доллар сұраса, науқас Шымкентте ол үшін небары 4,5 миллион теңге төлеген. Келер айда осы ауруханада тағы екі шетел азаматына операция жасалады, олар қазір медициналық тексерістен өтіп жатыр. Жалпы оңтүстікте 5 жылдың ішінде 100-ге тарта бүйрек ауыстырылған. Қазіргі таңда бұл ауруханадан бөлек тері-венерологиялық ауруханасында облыстың, республиканың барлық қалаларынан витилиго емдеуге аурулар келіп жатыр. Кезек бір жылға шейін созылды. Ол жерге де қазір Ресейден, Өзбекстан мемлекетінен науқастар келіп, витилигоны емдеп, оларда ем қабылдап жатыр.